Байгайын ауданына қарасты Оймауыт елді мекенінде тұрғындардың талап тілегі рет-ретмен орындалып жатыр. Шалғай жатқан ауыл адамдар бұған дейін құдықтың суын тұтынса биыл құбыр тартылды. Байланыс жүйесі де орнатылды. Енді алыстағы ағайын туыстың жағдайын шетте оқып жүрген баланың халін әп-сәтте біле алады. Ауылдың бүгінгі тыныс-тіршілігімен танысып келген әріптесім Гүлия Айтуғанова тақырыпты жалғастырады. Бұрап қалсаңыз, су келіп тұр. Ауыл тұрғындары бұрынғыдай сықырлаған сарайазда сырттан су тасып әбігерге түспейді. Уақытта үнемделді. Ауыл балаларының жүгі жеңілдеді. Халық сұранысы бойынша орталықтандырылған ауыз су құбырын тарту жұмыстарына 300 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Ақша толық игерілді. Осы Оймауыт ауылында 137 үй болатын болса, сол әрбір үйде қазір ауыз суды әрбір үй пайдаланып отыр. Үйге кіргізіп алды. Яғни бұл да біздің көптен күткен үлкен бір проблемалық сонда жұмыстар болатын. Бұл да өз шешімін табылды. Оймауыттан 6 шақырым жерде 4 құдық деген жерден тартылды. Сол бұны аймақ сервис компаниясы ұтып алып, сол компания осы жұмыстарын жүргізіп, уақытылы халықты ауыз суымен қамтылды. Су бар, енді жол қажет. Болды халық тілегі. Сұраныс ескерусіз қалмады. Биыл 18 шақырым жол жөнге келтіріліп, тегістелді. Алдағы 2 жылдың жоспары жасалды. Басаяғы 3 жылда тұрғындардың бұл тілегі де орындалады. Сонымен бірге ауылға ұялы байланыс жүйесі тартылды. Осының кесірінен көптеп, әсіресе бұл сыртқа қатынағанда, мал іздеп шыққандарда бұның үлкен сондай көмегі бар екенін біліп, халықтар осы ұялы телефон болса екен деген осы ұсыныстарын осы арнайы өкілдерге, осы басшыларға жоғарыдан келген қойып жүретін. Біз де сол халықтың тапсырмасын тиісті органдарға жеткізіп отырдық. Билайн центр, Актив, Кесел центрларына осындай бізге халықтың санын беріп, осындай елдің болашағын айтып, сондай ұсыныстар беріп отырғанбыз. Енді соның арқасында осы биылғы мен үстіміздегі жылы ауылға Кесел компаниясы осы ұялы байланыс жүйесін әкелді. Енді қазіргі уақытта әрине ол кейбір қиыншылықтар болып жатыр. Себебі деген мына интернет несі, мына желісі сәл де болса аз ба, әлде үшін шамалы қиындықтар туындауда. Бірақ біз бұл мәселе бойынша арнайы сол басшыларымен, Алматыда, Ақтөбедегі сол Кеселдің басшыларымен хабарласып отырық. Бұл енді алдағы уақытта арнайы мамандарымыз жібереміз, бұл қиыншылықтарды жоямыз деп уәде беріп отыр. Ал қазіргі уақытта бірақ халық көп рахметін, алғысын білдіруде. Себебі қалада балалары болады, басқа тума туыстары болады. Мен солармен көптеп осындай үйде отырып хабарласып отыр. Бұл да үлкен бір жақсы жаңалықтардың бірі. 1950 жылы іргетасы қаланған бұл емдеу орны алғашқыда Доңыстау медициналық пункті деп аталған. Ауырып емізден ауыл тұрғындары бірден осы амбулаторияға келеді. Дәрігерлері білікті, көмек көрсетуге әзір отыр. Бір бөлмеге оттегі концентратор орнатылған. Тыныс алуға көмектесетін аппарат індет кезінде таптырмас құралға айналған. Бір қуантарлығы, мұнда ешкім коронавирус инфекциясын жұқтырмады. Ауылдың азаматтары бүкіл көмектесіп жатыр біздерге. 1987 жылғы бітірген түлектер өзіміздің қабылдау бөлмемізді жабдықтап берді. Одан кейін 2000 жылғы түлектер біздерге өкпені жасанды тыныс алу аппаратымен осындай жағдайға байланысты біздерге аппарат әкеліп берді. Рахмет көптен көп осындай азаматтарға. Жалпы тәжірибелі дәрігерге мейірбикелер көмектеседі. Мұнда тіс дәрігері де жұмыс істейді. Күндізгі стационарда 5 керует дайын тұр. Дәрі-дәрмек жеткілікті. Гүлия Айтуғанова, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.